Соғыс жылдарында солақай саясаттың салдарынан елімізге сан түрлі ұлт өкілдері қоныс аударғаны белгілі. Солардың жарты миллиондай шешендер мен ингуштар екен. Жүк пойыздар мен Кавказдың қиыр шетінен Қазақстанға жеткенше көп азап көрген шешендер, егер жергілікті халық болмаса, біздің тірі қалуымыз не ғайбыл еді дейді. Толығырақ тілші материалында. Міне қазір Пете Абуеваның жануясы кең дастарханның басында, үлкен шаңырақтың астында шат-шадыман өмір сүруде. Ал осыдан 75 жыл бұрын бұлардың киерге киімі шерге асы болған жоқ еді. Анасы мен кішенесін күштеп жүк пойызын отырғызып, Грозныйдан бір ай бойы азапқа толы жол жүріп келгенін Пете әлі ұмыта қойған жоқ. Нас привезли в Жарме. Бізді сол кездегі Семей облысы жармаға алып келді. Егер жергілікті тұрғындар мейірімділік қамқорлық танытпағанда не боларымызды елестетудің өзі қиын. Жуындырып шайындырып асауқаттарын беріп шамалары жеткенше көмектесті. Алыс жолдан азапты күндерден әбден қалжыраған Петенің атасы Қазақстанға жете алған жоқ. Жол ортасында жан тапсырды. Бұл ғана емес, жол бойындағы жан түршігерлік оқиғаларды есім алсам, әлі күнге дейін жүрегім ауырады. Тіпті жүк пойызындағы туған туыстарымыз әжерден түсіп қалып отырды. Олардың қайда қалғанын, қалай өмір сүріп жатқанынан хабарсызбыз дейді. Благодаря Казахстане, казахскому народу. Қазақ халқының арқасында біздер аман есен осы күнге жетіп отырмыз. Алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Сол кезде өздерде шалқып тасып өмір сүрмесе де балаларының аузынан жырып бізге берді. Барынша бауырына басып мейірімділік танытты. Қазақ халқының бұл жақсылығын біз ешқашан ұмытпаймыз. Кейінгі ұрпақтарымызға да осыны жеткізіп отырамыз. Қазір Пете Абуеваның төрт құбыласы тең. Бала шағасы немерелері қасында. Жеке кәсіптері де бар. Жемшидекпен көкөніс өсіретін жылыжайынан бөлек жан жануарларды да сұрайды. Қазақстан менің өз үйім, сондықтан ақтық демім үзілгенше осы елге қызмет етемін дейді. Жандос Айтбайұлы, Серік Бақпаев, Хабар 24, Алматыдан.